Көкшетауда мемлекеттік балабақшаларға антитеррорлық қауіпсіздікті қамтамасыз ету үшін 76 миллион теңгеге сатып алынған биометрия мен электронды табель толық қолданысқа берілмеген. Мәселен, 2 ай бұрын Арман балабақшасында орнатылған 16 электронды табельдің қазір тек біреуі істеп тұр. Қалғандары әлі іске қосылмаған екен. Айта кетейік, аталған құрылғылар бөгде адамның балабақша аумағына кіруіне жол бермейді. Көкшетаудағы 30 мемлекеттік балабақшаға міне дәл осындай биометрия орнатылған. Бұл жүйенің тиімділігі сол, балабақшаға келген ата-ананың түрін қарап ажыратады. Яғни арнайы жүйеде ата-ананың фотосуреті белгіленген болса, есік ашылады, ал егер ата-анасы емес балаға өзге адам келетін болса, онда есік ашылмайды. Десе де сенімді өкілмен ата-әжелері келетін болса, олардың қолдарында арнайы карточкалары болады. Арман балабақшасының сыртқы есіктеріне дәл осындай 4 биометрия орнатылған. Егер баланы ата-анасы алып кете алмаса, көршісі немесе басқа туысы сол құрылғыдағы шақыру батырмасын басады. Әрі қарай балабақша ұжымы бүлдіршінің ата-анасына хабарласып, келген адамның кім екенін анықтайды. Бірақ сатып алынған 16 электронды табельдің қазір тек біреуі жұмыс істеп тұр. Ол балабақшадағы 349 баланың тек 25-нің фотобейнесі арқылы келген-келмегенін анықтайды. Барлық құрылғылар 15 топқа алынды. Бұл құрылғы орнатылды. Енді әрбір топтың балаларын системаға кіргізу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Биометрия мен электронды табель қаладағы 30 мемлекеттік балабақшаның тек 18-іне орнатылады. Оған қалалық білім бөлімі бюджетінен 76 миллион теңге бөлінген. Ал жекеменшік балабақшаларда балаларды QR сканерлеу арқылы қабылдайды. 1 миллионға жуық теңге жұмсалған жүйеге баланы бақшадан алып кете алатын 5 адамға дейін тіркеле алады. Жекеменшік балабақшаларға енгізілген QR сканерлеу ол ең бірінші жаңа жемқорлыққа жою жолға қарсы істеріп жатқан іс-шара болып тұр. Яғни балалардың күнделікті келгенін тіркеу үшін. Егер де бір ақаушылықтағы жағдай болса, ата-аналар жаңа мектеп балабақшаның ішіндегі жұмыскерлермен меңгерушісімен ақылдасып, сөйлесіп, сол ақаушылықтарды жоюға болады. Ал миллиондар жұмсалған жүйе қаншалықты тиімді боларын уақыт көрсетпек. Айгүл Мырзағалиқызы, Информбюро, Ақмола облысы.